Ел тарихындағы елеулі оқиғаны бүгін қазақстандықтар назардан тыс қалдырмады. Отандастарымыз таңғы 7-ден бастап өздерінің азаматтық ұстанымдарын білдіріп жатыр. Сайлау учаскелеріне барып, дауыс бергендер қатарында мемлекет басшысы, премьер-министр, сенат, мәжіліс төрағалары бар. Тәуелсіздік алғалы елімізде референдум осымен 4-ші рет өткізіліп отыр. Бұл жолғы тарихи оқиғаның маңызы ерек. Қазақстандықтар бүгін атом электр станциясының құрылысы бойынша референдумда өз ұстанымдарын білдірді. Таңмен таласып дауыс беруге ағылған жұрттың қарасы қалың, қатарында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та бар. Президент көппен бірге Астанадағы нөмір 211-ші референдум учаскесіне барды. Тілшілер қауымы президентке көктемгі су тасқыны мен пәндік олимпиада жайлы сұрақтарын қойды. Жеті ай бұрын жасақталған министрлер кабинетінің жұмысы жайлы да сөз қозғалды. Мемлекет басшысы қазіргі үкіметтің атқарып жатқан шаруаларына қатысты өз ойын айтты. Правительство, на мой взгляд, работает активно. Менің ойымша, үкімет елдің дамуы үшін қарқынды жұмыс істеп жатыр. Тырысып жатқандарын байқаймын. Алға қойған тапсырмаларды орындайды. Бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланған материалдарды оқимын, бақылаймын. Біздің басты мақсатымыз Қазақстанның экономикасын алға жылжыту екенін еске салам. Бүгін еліміздің бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаев та өз таңдауын жасады. Ол Елордадағы Астана опера театрында орналасқан референдум учаскесінде дауыс берді. Тұңғыш президент бақ өкілдеріне сұхбат бермет, көпшілікке алыстан ғана қол бұлғап, бақытты, табысты болыңыздар деді. Ал сенат спикері Мәулен Әшімбаев саяси науқанның ел өміріндегі маңыздылығына тоқталды. Жоғары палата төрағасы Елордадағы номер 164-ші учаскеде дауыс берді. Кез келген шешім, осы шешім болсын, басқа шешімдер болсын, мысалы тек қана лайысымыз көп, басқа шешімдерді айтайық. Олардың барлығы біз енді өзімізді Қазақстанды толыққанды, дамыған, демократиялық мемлекет ретінде қалыптастыруға бағытталып отыр. Президентіміздің барлық соңғы уақыттағы реформалары осы мақсатқа жұмыс істеп отыр. Ерлан Қошанов та маңызды күннен қалыс қалмады. Мәжіліс төрағасы Астанадағы номер 163-ші учаскеде дауыс берді. Мемлекет болашағы үшін халық шешім қабылдайды деген төменгі палата спикері референдумда халықтың белсенділігі жоғары екендігін жеткізді. Ең негізгісі бұл шешімді халық қабылдап жатыр. Мен ойлаймын, ең негізгі мәселе осы. Бүгінгі біз конституциялық реформаны қабылдадық. Мемлекет басшысының жариялаған міне сол конституциялық реформасының негізгі мақсаты қандай? Ол әр адамның, әр азаматтың мемлекеттің саяси өміріне еркін араласуы. Бүгін міне соның нақты көрінісі деп ойлаймын. Ұлттық кітапхана ғимаратында мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин дауыс берді. Ол Астанадағы номер 164-ші учаскеде өз таңдауын жасады. Мемлекеттік кеңесшінің сөзінше, Қазақстан ТМД мен Орталық Азия аумағында референдум өткізіп отырған жалғыз мемлекет. Тәуелсіз мемлекеттер достастың кеңістігіндегі Орталық Азияда жалпы осындай мәселе бойынша, сұрақ бойынша референдум өткізіп отырған жалғыз бірден бір мемлекетпіз. Бұның өзі де көп нәрсені аңғартады, яғни елімізде мемлекет пен қоғам азаматтар арасында еліміздің мемлекеттің болашақта дамуын анықтайтын, бағытын анықтайтын өзекті мәселелер бойынша өзара кеңесу, талқылау жаңа саяси дәстүр қалыптасып келе жатқандығын. Премьер-министр Олжас Бектенов те жалпыұлттық референдумға қатысты. Үкімет басшысы Астанадағы Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайында орналасқан номер 61-ші дауыс беру учаскесінде өз таңдауын жасады. Камшат Мұхамеджан, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.